Ливан премьер-министрі Саад Харири шешімін өзгертіп отставкаға етуден бас тартты. Ол биыл қарашаның 4-ті күні қызметтен кетемін деген мәлімдеме жасаған. Ел премьері таяуда Бейрутқа оралып, президент Мишель Аунмен кездескен. Бұдан кейін Харири отставкаға кетуін кейінге қалдыратын мәлім етті. Сондай-ақ ол көрші елдерден төнген қауіп-қатерден қорғау мақсатында ел бірлігін сақтау үшін барын салатынын айтып кетті. Харири тағы бір сөзінде аймақтағы жанжалдарға коалиция серігі Хезболла мен Иран елі айыпты деген пікірін білдірді. Және де ел премьер-министрі таяуда оған қастандық жасалғанын мәлім етіп, бірақ оқиғаның егжей-тегжейін нақтыламады.